осы сауатты енді шынымызды айтсақ металломнан сатып алып, қолдан жинап, өнім шығаратын зауыт жасап қойдық. Соған атау қойдық өзіміз. Белкөл, біз өзіміз өндіріс аймақ Белкөл ауылында поселкесінде орналасқасын, оборудованияға Белкөл мін деп ат қойдық. Соны қазір жемісін көріп отырмыз. Күніне қазір 75 тонна өнім бере алады біздің зауытымыз. Бұл идея гаражда келді. Бауырымыз екеміз үй ремонттады. Сол кезде кафельный клей базарға барсақ қымбат. Қолдан жасап, бізде гаражда бұрышымыз бар специально. Соны кезінде 18 жыл бұрын бастаған идеямыз сол гараждан басталды. Сосын осыны серттік, осы кәсіпті. Қалай болады, қапты қаяқтан аламыз, шикізатты қаяқтан аламыз. Интернет арқылы бәрін тауып, сөйтіп бастадық. Мен мамандығым инженер-механик. Қызылорда қаласында Қорқыт Ата мемлекеттік университетін бітірдім. Осы кәсіпке бізге күшті жарап кетті осы мамандық. Осы мамандыққа оқыған өзім қуанамын. Бұл жерде біз атамекен мекемесінің қолдауымен алдық. Мемлекеттің тарапынан бұл жер қазіргі таңда жеке өзіміздің атымызда. Атамекенге рахмет, бізге біраз қолдау көрсетті. Ең алғашқы табысымыз 31 мың теңге болды. Қазіргі табысымыз 300 миллион. Біз қазіргі таңда 14 түрлі өнім шығарамыз, соның основной 8 түрлі өнім. Глад, финиш, кафельный клей екі түрі бар. Біреуі усиленный, екіншісі простой клей. Сол клей для газоблока бар. Сол штукатурка бар. Штукатурканың атын Белкөл деп қойдық, осы ауылға байланысты. Бұл қазір қаламызда бренд болып тұр. Сертификат бәрі арнайы біз өттік. STKZ-іміз бар. Зеленый в Казахстане бәрі. Біз қазір өніміміз 99% отандық өнім, 1% шетелден келетін өнім. Сол 1% шетелдік келетін өнімді біз қазір Қызылорда қаласында зерттеу жұмыстары жүргізіп жатыр. Осы Қызылордада шығаратындай болашақта мақсат қойып жатырмыз. Тек қана атамекеннің қолдауымен темір жол есін істеп берсек, бізде одобрениеміз бәрін алып қойдық мемлекеттен, бірақ қолдау күтіп отырмыз темір жол несін. Басқа облысқа біз өнімді темір жол арқылы жібергіміз келіп отыр. Бізде темір жол бар, құрамымыздың аяғын темір жол болса, дополнительный 100 метр темір жол қосып салып берсеңіз, мемлекеттің қолдауы бол, басқа проблемалар шешіліп тұр. Қазіргі таңда 15 адам жұмыспен қамтамасыз етіп отырмыз. Айлық табыстары 200 мың 250 мың теңге айына. Негізі болашақта бір 150 адамды жұмыспен қамтамасыз етеміз деген жобамыз бар.